Құрметті менің мектебімнің аяулы ұстаздары, бәріңізге сәлем бердік. Құрметті менің Гүлжамал апайым, сізді келіп жеткен мерейлі 60 жасыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздің берген тәлім тәрбиеңіз бен біліміңіздің арқасында біз осындай үлкен адам болып, үлкен маман болып отырмыз. Сондықтан сізге шын жүректен алғыс білдіреміз және сізді жақсы көреміз. Барлық жақсылықты сізге тілейміз. Бәріңізді сағындым. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Құрметті Сұңғырлау орта мектебінің мұғалімдері. Гүлжамал апай, сізді келіп жеткен туғаныңызбен шын жүректен құттықтаймын. Деніңіз сау болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, зейнет жасыңыз құтты болсын, алдағы күндеріңіз шаттыққа толы болсын, берекелі ғұмыр кешіңіз. Сіздердің берген білімдеріңіздің арқасында қазіргі уақытта белгілі маман иесі болып, елге, халыққа қызмет жасап жатырмын. Сіздерге көп рахмет. Құрметті Гүлжамал апай, сізді мерейлі 60 жасыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Өмір жолыңыз тарих парақтарындай өнегеге толы, шәкірттеріңіздің жүрегінде мәңгі сақталатын алтын із қалдырдыңыз. Сынып жетекшіміз ретінде бізге мейірім мен қамқорлықтың, тарих пәнінің мұғалімі ретінде өткеннің қадірін, ел мен жердің бағасын үйреттіңіз. Сіздің парасатты сөздеріңіз бізге үлгі. Осы мерейлі сәтте жаныңыздың жалыны сөнбесін, шәкірттеріңіздің алғысы мен құрметі жолыңызды нұрға бөлесін. Құрметті Гүлжамал апай, саламатсыздар ма, қалайсыздар? Анда келіп жатқан мерейлі 60 жасыңыз құтты болсын, деніңіз сау болсын. Өмірде бар жақсылық тілейміз. Шәкіртіңіз. Гүлжамал апай, сізді мерейлі 60 жасыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Деніңізге саулық, отбасыңызға амандық тілеймін. Еңбегіңіздің жемісін көре беріңіз. Сіздей ұстазымыздың болғанына біз әрқашан мақтанамыз. Сәлеммен шәкіртіңіз Айнұр. Армысыздар Сұңғырлау орта мектебінің мұғалімдер ұжымы. Мен өзімнің сынып жетекшім Шариғатова Гүлжамал апайды 60 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтағым келеді. Құрметті Шариғатова Гүлжамал апай, бізге сіздің оқытқан әрбір біліміңіз, бізге берген аналық, әпкелік, ұстаздық тәрбие тәліміңіз біздің осы өмір жолындағы жеткен әрбір тауымыздың, белесіміздің куәсі. Сіздің айтқан әрбір ақылыңыз біз үшін өмірде болған әрбір сабақтың жауабы ретінде кездесті. Сізге осы орайда мықты денсаулық, қажымас қайрат, талмас талант, өзіңіздің жүзіңіз қандай жайдарлы болса, ендігі алдағы өміріңіз сондай жайлы болуын тілейміз. Сәлеметсіздер ме, құрметті Сұңғырлау орта мектебінің ұстаздары. Гүлжамал апай, сізді бүгінгі келіп жеткен 60 жас мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сіз талай ұрпаққа тарихты тереңнен ұғындырып, отанға деген сүйіспеншілікті дарыттыңыз. Шәкірт жүрегінен өшпес із қалдырдыңыз. Сіздің отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілей отырып, жұмыста табыс тілеймін. Асыл ұстазым, сізді бүгінгі туылған күніңізбенен шын жүректен құттықтаймын. Сіз менің өмірімде қиын сәттерде маған жарық шам болдыңыз. Біліммен қатар ізгіліктің нұрын септіңіз. Сабырлы мінезіңіз, ақылға толы сөздеріңіз маған әрдайым бір жолды көрсетті. Еңбегіңіз жана берсін, деніңіз сау болсын, тек қана жақсылық болсын өміріңізде. Сұңғырлау орта мектебінің ұстаздары, сіздерге үлкен алғысым шексіз. Еңбектеріңіз жана берсін, шәкірттеріңіз зерек болсын. Құрметті Гүлжамал апай, сізді мерейлі 60 жасыңызбен шын жүрегімнен құттықтаймын. Сізге бар жақсылық атауын тілеймін. Ізгі тілекпен оқушыңыз Тәуекел Салтанат. Құрметті Гүлжамал апай, сізді келіп жеткен 60 жас мерейтойыңызбен құттықтаймын. Сіз бар жақсы атаулыға лайықты жансыз. Сіздің әр берген біліміңіз өмірлік жол, әр айтқан сөзіңіз болашаққа бағдар. Ұстаздық жолында еткен еңбегіңіз еселеніп, шәкірттеріңіздің жетістіктерімен әрдайым марқайып жүре беріңіз. Қадірлі ұстазым, сізді 60 жасқа толған мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, отбасыңызға амандық тілеймін.
Сіз әр шәкіртіңізге бағыт беріп, өмірге сеніммен қадам басуға үйреттіңіз. Шәкірттеріңіздің құрметі мен сүйіспеншілігі мәңгілік серігіңіз болсын. Барлық еңбегіңізге мың алғыс. Гүлжамал апай, бүгінгі келіп жеткен туғаныңыз құтты болсын. Деніңізге саулық, отбасыңызға амандық, жұмысыңызға табыс тілеймін. Шәкірттеріңіздің тек алғысын алып жүре беріңіз. Сіздің берген біліміңіздің арқасында қазіргі таңда Бейнеу аудандық ауруханасының ота бөлімінің медбикесі болып жұмыс жасап жатырмын. Сіздерге көп рахмет. Біз сізбен әрқашанда мақтанамыз. Бүгінгі 60 жас мерейіңіз құтты болсын. Деніңіз сау болсын, отбасыңыз аман болсын. Бізге білім нәрін бергеніңізге мың алғыс айтамын. Тілек білдіруші Жұмақова Гүлден. Гүлжамал апай, туған күніңізбен. Міне сіздің шәкірттеріңіз әрқайсымыз бір маман иесі болып отырмыз. Бұл сіздердің берген білімдеріңіздің нәтижесі. Олай болса, мен жұмыс орнымды көрсетейін. Кеттік. Осындай балалармен жұмыс жасау барысында маған мектеп кездегі сәттерім елестейді. Сол кездерді бір еске түсіріп көрейік. Ойлаш 2012 жыл. Біз 11 класс оқимыз. Еш алаңсыз ойымшы жүрген нағыз бақытты кездеріміз. Бар уайымымыз Зейнегүл апай, Айгүл апай, Гүлжамал апайлар ұрыспасын деп сабақ оқитын кездеріміз. Сол сәт қайта оралмас. Шәкірттеріңіздің жүрекжарды тілектерінен кейін видеоны мына өлең жолдарымен аяқтасақ. 60-қа міне келіп қалыпсыз, осы күнге жеткізген шүкіршілікпен мың алғыс. Осындай қуаныш пен шаттықпен аңдамай-ақ жүзге жете қалыңыз. Бұйырса 100 жаста да тойлаймыз, қуанышқа әрқашан біз тоймаймыз. 100 жаста да жездеменен бірге болып дүрілдетіп сонда билеп қоймаймыз. Алла тағала тілегімізді қабыл етпей, жамандық аулақ бізден әрі кетпей, әр күніміз қуаныш пен шаттықпен шапағатты алаңын нәсіп еткей. Туған күніңіз құтты болсын.